Талақ. Зейнеп ұйықтаған жоқ. Айдарбектің басында отырып, қалың ойға кіргендігін, оқтасанда қиналып, үхілегенін ол сезіп жатыр. Тұрмысты ескі қалпына қайтаруға қарсы еместік ой билеп жатыр. Ашумен айтылған талақтың келешек тұрмыстарына қаншалық өзгеріс салатынын болжап біле алмайды. Талақ жөніндегі Зейнептің мағлұматы да Айдарбектен аспайды. Сондықтан Айдарбек қандай қиналса, Зейнеп те сондай қиналып жатыр. Айдарбектің ауыр ойға кіріп қиналғанын сезіп, Зейнеп аяушылыққа айналды. Ескі ашу кек, бәрі серпіліп, әлде қайда ойға келмес бір түкпірге қашып тығылған секілді болды. Зейнеп қазір байының бетінен алатын Зейнеп емес. Бұдан 7 жыл бұрын секілденеді. Жатқан күйінде сөйлейін деп бір-екі рет ыңғайланды да, оны ретсіз тауып, басын көтеріп түрегелді. Зейнеп қозғалғанда Айдарбек сескеніп, қорқып кеткендей де, қуанып кеткендей де болды. Қатын, Зейнеп деді. Даусында бір түрлі жеңілгендік, өтінгендік сезілді. Деді Зейнеп. Жай тұрдың ба? Жай. Зейнептің даусы Айдарбекке жұмсақ, майда. Не айтса да көнетін тәрізденді. Жатсақ қайтеді? Зейнеп үндемеді. Қарсы сөйлемегеніне Айдарбек сүйініп икемденуге айналды. 7 жылдан бері ерлі-байлы болып күн өткіздік. Содан бері ұрыста, таласта болған шығар. Қашанда жарасып кете бермейтін бедік. Бұ да соның бірі ғой. Мені уайымға салмақ қатын. Менде басқа ниет, бұзық көңіл жоқ. Ашумен кісі не айтпайды. Ашумен айтқан сөзді періште жазбайды деген. Зейнеп күрсінді. Қайдан білейін? Әжем марқұм айтушы еді. Ерлі-байлы адамның арасындағы сүйіспендік некемен байлаулы деп. Сол сүйіспендігімізге зиян келіп жүрмесе. Айдарбек әлденеге қуанып кеткендей секілді болды. Сол ма қатын, қорыққаның? Ол әншейін бос сөз ғой. Некемізді қимай тұрғанда бір-бірімізді сүйген жоқ педік? Зейнеп дұрыс деген секілді басын иді. Әңгімені соза беруге Айдарбектің де сөзге шеберлігі жоқ. Екеуіне де ендігі тиістісі Айдарбектің Зейнепті өзіне тартып құшақтауы. Зейнептің қарсыласпай бұралып құшағына кіруі еді. Айдарбек мұны да істеді. Зейнепті өзіне тартып құшақтады. Екеуінің де бойлары еріп, еріктері кете бастады. Махаббаттың жібі некесіз ақ байланды. Айдарбек пен Зейнептің арасындағы болған талақты Күләмзадан басқа ешкім білмеді. Оңаша үйде жалғыз өзі қуыршақпен әуреленіп отырғанда, жамылдырған жаулығы, киіндірген киімі ретке келмесе, менен саған талақ деп қуыршақты лақтыратын болды. Ерлі-байлы адамның арасындағы жібін талақ үзе алмады. Ескі тұрмыс, ескі ұрыс, ескі төбелес, некелі қалыптағы сарынға түсіп аға берді. Канал ұнаса лайк басып, коммент жаза отырыңыздар. Бұдан да жақсы, қызықты оқиғаларды айтатын боламын.